الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قمت باورلار بس بجن إمام النووي دين رياض الصالحين أتى كتابنا قاجلق كتابن جني سونم كشنديجا قاجلقتن من دتلجا طرالة جني ونن أرتخشلق جايندا أتى بطة ونن وخود جالغسترامس. Әрі бүгінгі сабағымызда біз осы бапты аяқтауды ниеттеніп отырмыз. Осы баптағы келесі хадисті имам ан-Науави, Аллах оның рахмына бөлесін, Ибн Аббастан, Аллах оған және оның әкесіне разы болсын, жеткізеді. Ва анху, әй, ан Ибн Аббас, ради Аллаху анхума, аннымра атан қалят, я Расул Аллах, إن فريدة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت على راحلتي أفحج عنه قال نعم متفق عليه ابن أبستان برده بر أيل و اللهتن يلس رسندا اللهتن وزن قلدرنا بندلرنا ديген خجلق جسو فارز туралы әмірі келгенде менің әкем өте үлкен жасы ұлғайған кәрі кісі болды. Мен соның орнына яғни ол жолға шығуға, сапарға шығуға жарамайды шамасы жоқ деді. Сондықтан да мен оның орнына қажылық жасасам болады ма деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям иә болады деп жауап берді. Бұл хадисті имам Бухари және имам Муслим өздерінің сахих жинақтарында келтіреді. Келесі хадис ван лақит ибн Амир радиаллаху анху аннаху атан набия саллаллаху алейхи ва саллям фақала инна аби шейхун кабир ла йастатиу аль-хаджа вала аль-умрата вала аз-зааме قال حج عن أبيك واعتمر رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح كليس حديث عن لقيت ابن عامر بن الله ورز وصن ول برده پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم وكيلب منن أكيم وتي كاركس وز خجلق جساوغا دا عمر جساوغا دا және жолға шығуға да шамасы жоқ деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам онда әкеңнің атыңнан қажылық жаса және оның атынан умра жаса деді. Бұл хадисті Абу Дауд пен Тирмизи келтірген және Тирмизи оны хасан сахих хадис деп айтқан дейді. Келесі хадис осы баптағы ван Саид ибн Язид радиаллаху анху қала حج بي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع وأنا ابن 7 سنين رواه البخاري يعني السائب ابن يزيد ديген صحابадан الله разы болсын оның мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге қажылық жасадым бұл жерде енді өзі жасағанын айтып тұрған жоқ менімен жасалды дейді. Яғни онымен бірге ата-анасы немесе басқалар жасады қажылықты. Пайғамбар Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям бірге дейді. Пайғамбарымыздың қоштасу қажылығында дейді. Сол кезде менің жасым 7-де болған дейді. Бұл хадисті Бухари келтіреді дейді. Келесі хадис ва ан ибн Аббас радиаллаху анхума анна-набия саллаллаху алейхи ва саллям лақия ар-ракбан بالروحاء فقال من القوم ابن عباستان الله оған және оның әкесіне разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірде ар-руха деген жерде салтты адамдарды кездестіріп оларға бұл қай қауым деп сұрады قالوا المسلمون олар яғни біз мұсылмандармыз деп айтты قالوا من انت олар сосын ал сіз кімсіз деді қали расулуллах мен аллахтың елшісімін деді фарафаат имраатун сабиян фақалет әли хаза хаджун
Және сол кезде бір әйел кісі кішкентай сәби баланы қолына көтеріп көрсетіп пайғамбарға мынаған қажылық бар ма деді. Яғни қажылық жасаса болады ма оған? Бар ма деді. Қала нам уалеки әжрун деді. Иә, бар деді және саған сауабы болады деді. Саған да сауап болады деді. Рауаху Муслим. Бұл хадисті Муслим келтірді дейді. Келесі хадисті имам ан-Науави ан Анас радиаллаху анху анна расулаллахи саллаллаху алейхи вассалям хаджа аля рахлин ва канат зәмилатаху рауаху аль-Бухари дейді. Келесі хадисте пайғамбарымыз саллаллаху анастан Аллах оған разы болсын. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям салтты түрде қажылық жасағанын және сол қажылық жасаған мініс жануары оның керек жарақтарын көтеріп жүретін болған. Яғни оның басқа мініс жануары содан басқа болмағанын жеткізген. Бұл хадисті имам аль-Бухари жеткізеді дейді. Уан ибн Аббас радиаллаху анхума қал кәнет оқат ва мәджинна ва зул мәжаз асуақан фил жахилия. Ибн Аббастан оқас және мәджинна және зул мәжаз деген жерлер исламға дейінгі надандық кезінде үлкен базарлар болатын дейді. Фатаасаму ан йаттаджиру фил мавасими фаназалат лайса алейкум джунахун ан табтагу фадлан мин раббикум. Және арабтар исламды қабылдағаннан кейін мұсылмандар қажылықта саудамен айналысуға күнә болатын шығар деп ойлайтын дейді. Сол кезде дейді сендерге Аллаһтың нығметтерін іздеуде ешқандай күнә жоқ деген аят түсті дейді. Фио мавасимил хадж, яғни қажылық маусымында сауда саттықпен айналыссаңдар ода тұрған ешқандай күнә жоқ деген аят түсті дейді. Рауахул Бухари. Бұл хадисті Бухари жеткізеді дейді. Шейх Ибн Усаймин осы хадистердің шарқында былай деп жалғастырады. Хадихил ахадису сақахал хафизу Навауию рахимахуллаху фи баби вуджубил хаджи ва фадлихи. Бұл хадистерді имам ан-Навави қажылықтың міндеттілігі және артықшылығы туралы бапта келтірді дейді. Әл-хадисул ауалу ва-тани фиман аджаза анил хадж дейді. Осы бірінші және екінші хадис ол қажылық жасауға өзінің шамасы жетпейтін адам туралы дейді. Хәл яхуджу анху ахадун әмля, яғни оның атынан басқа біреу қажылық жасаса болады ма әлде болмайды ма деген мәселеде. Фафи хадис ибн Аббас радиаллаху анхума анна мраатан қалат я расулуллахи инна фаридаталлахи аля ибадихи фил хаджи адракат аби шейхан кабиран. Ибн Аббастан жеткен хадисте Аллах оған разы болсын және оның әкесіне, бір әйел кісі я расулуллах Аллахтың өзінің қолдарына парыз еткен қажылығы яғни әмірі түскен кезде менің әкем өте жасы үлкен кісі болды. Ла яфбуту аля рахилати, яғни ол ерде отырып сапарға шыға алмайды, шамасы жетпейді. Фа ахуджу анху деген сұрақ қойды. Мен оның орнына қажылық жасасам болады ма деп сұрады. Қала нам. Және пайғамбарымыз не оған иә болады деп жауап берді. Фадалла залика аля анна ал-инсана иза аджаза анил хаджи аджзан ла юрджа завалуху кибари вал марады лази ла юрджа шифауху вама ашбаха зали фа иннаху юхаджу анху. Әрі осы хадистер егер адам қажылық жасауға белгілі бір аурудың яғни жазылмайтындығы анық білінетін немесе жасының үлкендігі кәрі болғандығы себепті қажылықты өзі жасауға шамасы келмесе онда дейді, немесе осы сияқты басқа да нәрселер болса адамның яғни шамасы келетін дәрежеге қайтып келмейтіндей
онда оның орнына қажылық жасауға болатындығына нұсқайды дейді. وفي هذا دليل على أن المرأة يجوز أن تحج عن الرجل وكذلك الرجل يجوز أن يحج عن المرأة والرجل عن المرأة والمرأة عن المرأة كل ذلك جائز إذا أرى وصى حديث ترد أي الكس ير أدم من أتمن خجل جسوع بوات إذا ترى سول سياق إذا ير أدم ده әйел кісінің атынан қажылық жасауына болады дейді оның орнына дейді. Әрі ер адам әйел кісінің орнына қажылық жасаса болады. Әрі әйел кісінің басқа әйел кісінің орнына қажылық жасауына болады дейді. Күллі дәлікі жайыз дейді. Бұның барлығы рұқсат етілген дейді. Уәлі дәлікі әдінен Нәбию саллаллаху алейхи уассалам лир-раджули аллази أخبره أن أباه شيخ كبير لا يستطيع الركوب ولا الحج ولا العمرة فقال حج عن أبيك واعتمر من الصندقتان دا پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم өзінің әкесі туралы хабарлап оның жас үлкен кісі болғандығын және ол сапарға жарамайтын, жолға жарамайтын кісі болғандығын айтып, айтқан ер кісіге сен әкеңнің атынан қажылық және умра жаса деп айтты дейді. وفي هذه الأحاديث أيضا دليل على جواز الحج صبيان дейді. Әрі осы хадистерде жас сәби баланы қажылыққа апару, яғни оның қажылығы жарамды екендігіне нұсқау бар дейді. سائب ابن يزيد رضي الله عنه يقول حج بي مع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع وأنا ابن 7 سنين من مثال ديدا السائب ابن يزيد ديجن صحابة مينا кішкентай кезімде жасым 7 кезде пайғамбарым صلى الله عليه وسلم қоштасу қажылығында болған кезде мені де қажылыққа алып барып еді деген хадисі дейді. Қаулуху худжаби фадалла залика аля джавази аль-хаджи маа аль-атфал дейді. Худжаби, яғни мені қажылыққа алып барып еді, мені қажылық жасатып еді деген сөз, осы сөздер кішкентай баланы қажылыққа алып баруға және оны да қажылық жасатуға болатындығына нұсқау бар дейді. Ва казалика хадис ибн Аббас أن امرأة رفعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم صبيا فقالت ألي هذا حج؟ قال نعم ولك أجر هر بغن صندق ابن عباستن برده بر أيل پیغمبر صلى الله عليه وسلم بابالانه بيت كتيرب كرسيتب سبي بالانه منغن قاجلق جساوغ بولاد ما ديگنه جاني پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا بولاد هر ساغن سواب بولاد ديگن حديثي دي نسخة ديده وفي هذين الحديثين دليل على جواز الحج الصبيان دي ده هر осы хадисте кішкентай балалардың қажылық жасауына болатындығына нұсқау бар дейді. والصبي يفعل ما يفعله الكبير دي ده هر жас балада тура үлкен кісілер не істесе соны да істеуге тиісті дейді. واذا عجز عن شيء فانه يفعل عنه ان كان مما تدخله النيابته әрі егер ол бала сол қажылықтың рәсімдерін өзі орындалмайтын болса дейді онда оның орнына орындауға болатын нияба басқа біреу оны соның орнына орындайтын болатын нәрсе болатын болса онда сол басқа біреу оның атынан орайды дейді ау юхмалу иза кана мимма ла тадхулуху нияба ал егер оның орнына сол нәрсені басқа біреу орындауына болмайтын болса онда оны көтеріп оны қажылық жасатып отқан адам оны көтеріп істетеді дейді. فمثلاً إذا كان لا يستطيع أن يطوف أو يسعى يحمل дейді. Мысалы дейді, кішкентай бала өзі тауаф жасай алмайтын болса, қағбаны айналып жүре алмайтын болса, немесе сағи жасай алмайтын болса, Сафа мен Марваның арасында онда ол бала қолға алып көтеріліп, тауаф жасалады онымен бірге. جني سعي جسلت إذا كان لا يستطيع أن يرمي يرمى عنه إذا أو يجر وول
жамараттарға тас лақтыра алмайтындай кішкентай болатын болса, онда оның орнына барып тасты лақтырады дейді. Лианна хамляху фил жамарат фихи машаққатын вала фаидата мин хамлихи. Өйткені дейді, оның жамаратқа көтеріп алып бару, ода өте қиындық бар дейді, ауырлық бар дейді. Және ода ешқандай пайда жоқ дейді. Лианнаху лайса лайса рамиян биядихи дейді. Өйткені ол дейді, бәрібір тасты жамаратқа көтеріп алып барғанымен өз қолымен ата алмайды дейді. Валихаза накулу фит тавафи вассаи юхмал дейді. Сондықтан да біз таваф жасағанда, яғни қағбаны айналғанда және сағи жасағанда сафа мен марваның арасында, онда бала қолға алып көтеріледі дейді. Вафир рами юрма анху. Ал енді жамараттарға тас лақтырылғанда оның атынан барып соны апарған адамдар тасты лақтырып келеді дейді. Сумма инна таифа вассаия هل يسعى لنفسه وهو حامل طفله ينوي به سعي عن نفسه وعن طفله. يعني وصلنا بر سرق بردي ده يعني تواف جساوشة يعني سعي جساوشة وول وزنن أتنان سعي مثلا وول بالان كتيرين كيندي وزنن أتنان سعي جساوشة لدما يعني وزنن أتنان ده نيتتب баланың атынан да ниет етіп сағи жасалады ма, яғни екі ниетпен бір сағи жасайды ма деген сұрақ. Накулу ла дейді, біз жоқ деп айтамыз дейді. Және бұл шейх ибн Усайминнің пікірі. Фихи тафсил дейді, ода дейді, бұл мәселеде не бар дейді, тафсил бар дейді. Яғни бұны не істеп былай жан жақты қарау керек дейді. Ин кана тифлу яқилу ниета, егер жас сәби бала өзі ниет ете алатындай ақылы болатын болса, уақала ләху валиюху инуи ат-тауафа, яғни оған валие тауафты ниет ет, тауаф жасауды ниет ет деп айтатын болса, немесе инуи сағия деп айтатын болса, немесе сағи жасауды ниет ет деп айтатын болса, фәлә бәса ән ятуфа бихи дейді. Онда онымен бірге тауаф жасауға не жоқ дейді, ешқандай дәнеме жоқ дейді. Вахуа хамилху, яғни ол оны көтеріп, яғни өзінің атынан да оның атынан да тауап жасаса, януи ан нафсихи вассабию ан нафсихи, яғни ол өзінің атынан ниет жасады, ал саби өзінің атынан ниет жасады дейді. Ва инкана ла яхкилу ниета, ал егер бала өзі ниет жасауға өзінің ақылы әлі жетпеген болса, яғни ондай дәрежеде әлі санасы өспеген болса, фа иннаху ля ятуфу бихи, онда онымен бірге тауаф жасалмайды дейді. Уа януи ниятайни дейді, яғни екі ниет жасап бір тауаф жасалмайды дейді. Ниятан ли нафсихи ва ниятан ли хамулихи, яғни өзіне бір ниет және көтерген балаға бір ниет. Бәл ятуфу ауалан ан нафсихи, алдымен ол өзінің атынан не істейді, тауаф жасайды дейді. Сумма яхмилу сабияху фаятуфу бихи, содан кейін ол өзінің сәбиін көтереді дейді да соның аттан екінші рет талап жасайды дейді. Ау яджалуху ма инсанин ахар ятуфу бихи, немесе басқа адамға беріп ол оны сөйтіп талап жасатады дейді. Вазалика ли аннаху ла юмкину ан якуна амалун вахидун бин ниятайни, өткені бір амалды екі ниетпен істеуге болмайды дейді. Фахаза хуа тафриқу фи мәсәләти тауаф би, және бұл дейді тауаф мәселесіндегі дейді айырмашылық дейді. Сумма иннал инсана иза хаджа фа иннаху яджибу алейхи хуа наибун ли ғайрихи ан яфала кулла ма фи усихи мин итмамил хаджи мин арканихи. Әрі дейді, ал осыдан соң дейді, енді шейх біреудің атынан қажылық жасайтын адамға қатысты айтып жатыр. Ол егер біреудің атынан наиб, яғни оның орнына қажылық жасап жатқан болса, онда ол сол қажылықтағы нәрселердің бәрін толық орындау керек дейді қажылыққа дейін. Яғни оның нелерін, рукімдерін орындау керек, және оның уәжібаттарын, яғни міндетті бөліктерін орындау керек.
мукаммилатихи, және оларды толықтыратын нәрселерді. Лианнаху наибун ан ғайрихи, өйткені ол дейді біреудің атынан оны орындап жатыр дейді. Фала янбаги лаху ан юхмила фиха якуму бихи ғайрихи, және ол басқа біреуді өзінің атынан, яғни өзі біреудің атынан хажылық жасап атыр, және біреуді сол арада не жалдап оны қажылық, оны кейбір рәсімдерін істетуіне болмайды дейді. Бихилафи мен хаджа ли нафсихи дейді. Бұл дейді, неге дейді, ерекше, өзінің атынан қажылық жасап атқан адамнан ерекше дейді. Фамен хаджа ли нафсихи ва таракал мустахабба фала басы дейді. Ал егер адам өзінің атынан қажылық жасап жатса, және мустахаб, міндетті емес, сауапты амалдарды тастап жатса, ода күнә жоқ дейді. Лакин алейка في الحج عن الغير أن تجتهد فيه بقدر ما تستطيع دейді. Бірақ егер сен басқа біреудің атынан қажылық жасап жатқан болсаң, онда сен шамаң жеткенше оны яғни барынша ыждахат жасап тырысып, оны толық мұстахабаттарын, уәжибаттарын, парыз рүкіндерін бәрін толық орындауға, яғни кез келген сауапты амалды қалдырып кетпеуге тырысуың керек дейді. Уа хаджату саби ла такфихи ан хаджатил ислам дейді. Және осы жерде айтылатын бір мәселе дейді, саби, бала адамның қажылық жасауы дейді, оның мойнындағы исламның, яғни міндетті қажылығын оның мойнынан түсірмейді дейді. Ли аннаху лам юхатаб биха, өйткені кішкентай балаға қажылық жасау әмір етілмеген дейді. Фахия لا تجب عليه جاني ол қажылық жасау әмірі оған міндетті емес. إلا بعد البلوغ дейді. Тек қана ол балиғат жасына жеткеннен кейін ол әмір, ол парыз оның мойнына жүктеледі дейді. Аллахул муаффиқ деп Шейх Хусаймин осы баптың шархын аяқтайды. Яғни Аллахтан тауфиқ деп. Аса жоғары Раббымыздан осы алған білімдерімізді бізге және қажыларымызға, қажылыққа баратқан бауырларымызға пайдалы етуін, аса жоғары Раббымыздан олардан қабыл болатын қажылық жасауын, және сол қажылықта күнәлардан аулақ болуын, және оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетіне сәйкес орындауын нәсіп етуін сұраймыз. Және бізге де барша мұсылмандарға да алла тағала екі дүниенің жақсылығын, екі дүниенің игілігін, иманның байлығын және қабыл болатын амалдарды нәсіп етуін сұраймыз. Субханака аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк.